Білімді ол терең білім, еңбекқорлық және отаншылдық қасиет. Түркістанда осы тақырыппен облыстық тамыз педагогикалық кеңес өтті. Өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев аудан қалалардан келген ұстаздармен бірге білім ошақтарын аралап жоспармен таныстырды. Сондай-ақ педагогтар кітап көрмесі мен жергілікті жастардың жобаларын тамашалап, қосымша білім беру және спорт нысандарында болды. 27-ші қазанда осы жерде конференция ұйымдастырылды. Бүкіл әлемдік конференция, халықаралық. Екі секцияны тұрады. Біреуі Мавзолей, сәміз, екіншісі Ахмет Яссауи. Соған шақырамыз. Қызық болады. Бүкіл әлемдегі осымен айналысатын барлық адамдар шақырды. Тамыз кеңесі шеңберінде өңірдің 17 аудан қаласында тірек мектептер жасақталатын болды. Жоба аясында Назарбаев зияткерлік мектептерінің әлеуетін 17 тірек мектебіне енгізіп, оқу әдістемелік сүйемелдеу жүргізіледі. Нәтижесінде мұғалімдердің сапалық құрамы мен мектептердің материалдық мүмкіндігі жақсарады деген жоспар бар. Сонымен қатар Фараб кітапханасындағы Фаблаб еңбек пәнінің жаңа үлгісін көрсететін шеберхана желісін енді Кентау, Арыс, Леңгір қаласында ашу көзделіп отыр. Жастар өздері қызық, тек қана сол кітапхана, баяғы кітапханалар сияқты әшейін кітаппен отырмай, бұлар зерттеу жүргізіп жатыр. Бұл Конгресс США-ның библиотекасы бар, сонымен байланысты бұлар. Бүкіл бұлар бәрі ағылшын тілді бұлар. Бәрі Стамбулмен байланысты. Өңір басшысы Түркістанда спорт және білім саласын дамытуға үлкен қолдау көрсетіліп келетінін атап өтті. Мәселен, биылғы ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесі бойынша 100 үздік мектеп тізіміне Түркістан облысының 11 мектебі енген, яғни қорытынды бойынша облыс республикада екінші орында тұр.